Ал енді бүгінгі вебинарымызды бастайық. Хош келдіңіздер, хош келдіңіздер. Алматы қаласынан, Астанадан көріп тұрмын, мына жерде жазу бар. Естілуім қалай болып жатыр? Так. Кері байланыс. Алматы мен Астана жақтан екен. Та қандай қала немесе мемлекет бар? Жақсы, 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 Қызылорда деп тұр. Өте тамаша, өте күшті. Қызылордан сәлем, Талғар. Біздің қауымыз өте өсіп жатыр. Ол күшті. Себебі бізде WebToken Profit деген қауымыз күннен күнге күшейіп, күннен күнге адамдарымыз, серіктестеріміз қосылып жатыр. Бұл өте керемет. Керемет жобалар біздің Ескендір Хасановтың арқасында. Осы жобаны біз осы жобалармен танысып жатырмыз. Қазіргі таңда ВЕКА деп аталып, WebToken Profit-тен ВЕКА деген атауына біз көштік. Біздің қазіргі қауымыз өсіп жатыр, жаңа айтып отырым. Бүгін вебинарды өткізетін менің атым Күмісбекова Айгүл. Мен Алматы қаласынанмын. Осы ВЕКА деген қауыммен 2020 жылдың қазан айынан бастап танысып отырмын. Бүгінгі таңда қазіргі уақытымыз және күніміз 6 сәуір 2021 жыл. Мұны 7 айдай болып қалды күннен күнге. Күнде проектлар жаңадан жаңа жобалар немесе жағы ескі жобалар жаңартылып орындалып жатыр. Соның ішіндегі соның бірі бізде 42 айынан басталған 42 айынан басталған ВЕК авто деген жобамыз бар. Жалпы егерде барлық жобаларды қарастырсақ жобаларды қарастыратын болсақ, әрбір жоба өзі ерекшелігі бар, және оның өзінің профиттері әртүрлі, пайыздарда әртүрлі болып келеді. Соның ішіндегі ең қомақты, ең жомартты осы соңғы кезде бәрі активті түрде қосылып жатыр. Бұл ВЕК авто деген жоба. Бұның молдылығы, жомарттығы сондай күшті. Қазіргі таңда 42 айында қосылып бастапқыда бастап осы 3-4 ай өткеннен кейін өзінің депозиттер профиттерін көріп табыстарын көріп қайтадан салып қайтадан бізге бөлісіп жатыр. Осы енді ВЕК авто деген жобамен таныстырайым. Бұл деген жағы өзінше бір осы мемлекеттің ішінде мемлекет сияқты бір жоба болып саналады. Себебі кішкене бір ерекшеліктері бар. Енді ВЕК авто бұл не және неден бастау керек? Жалпы бұл жоба кімге автокөлік алғысы келеді, немесе басқа заттарға мысалы басқа дүниелерді алғысы келетін болса, немесе өздерінің ақшаларын екеселегісі келсе, осы тұрақты 90 күнде, не 120 күннің ішінде өздеріңіздің жағы профиттеріңіз, яғни ақшаларыңызды екеселеніп алсаңыздар болады. Енді бастайық та, бастағанда ең алғашқысы не істеу керек? Бірінші, сіздер ең алдымен жағы өзіңіз шақырған адамыз, немесе танысқан аплайнер дейді, спонсордан сілтемені алып, тіркелуіңіз керек сіздер. Одан кейін, бұның жағы алгоритмді, депозитті ашу алгоритмі бар. Себебі бұл кәдімгі біздің сырттағы биржадан, биржаға жағы биржадан сіздер ВЕКТі толтыра алмайсыздар. Бізде ең бастысы кабинетке кірген кезде USDT арқылы, яғни сырттағы Perfect Money болсын, немесе өздерінің кімде жағы USDT не
қалай переводтар бар болса, кабинетке жағы доллар ретінде толтыру керек. Биржа арқылы сіздер алғы жағы Perfect Money арқылы кабинеттеріңізді толтырасыздар. Одан кейін ол толтырған кезде оның ішіндегі осы век автоның ішінде өзінің век автоның ішінде өзінің ішкі биржасы бар. Сол ішкі биржаның ішінде Coin векті сатып аласыздар. Бізді өздеріңіз білесіздер. Барлық жағы ақша айналысы платежная система дейді ғой, век валютасында жүреді. Сондықтан да біз ішкі биржаға барамызда, сол сайттың ішінде биржа бар. Сол ішінде біз жағы векке ақшаны аударып, яғни доллардан векке айналдырдып, біз қанша керекті вегін сатып ала аламыз. Ол қанша керектігін білу үшін, бірінші ең алдымен сіздер өздеріңіздің мысалы депозиттің бағасын немесе қанша депозитке ашқыңыз келеді, соны анықтап алу керек. Мысалы ең кіші депозитіңіз 1000 доллар. Бұл 1000 долларды біз 30%-ын саламыз. Біз век валюта бойынша 30%-ын саламыз, яғни бізде 300 доллар. Одан кейін бір жылдың ішінде біз осы жағы толық 100% ақша алу үшін, яғни 1000 долларға жету үшін бізде 12 ай тосу керек. Енді егер де сіз 30%-ын салып, және тездеткіс кішкене уақытты тез арада алу үшін бір 90 күнді немесе 120 күнде алғыңыз келсе, онда бізге тездеткіш керек. Ол тездеткіштің салатын несі ашу депозиті, жоқ депозит емес жағы қоры 20% сіздің салған 1000 доллардан, мысалы 1000 доллар алатын болсаң 20%-ын салу керек. Бұны тездететін FAST деп айтады. FAST faster. Ол ішіндегі жаңа сайттың ішінде тездеткішті қолдана аламыз. Оны 20%-ын қолданамыз. Яғни 30 долларының 30 доллар 30%-ның егер де біз 300 доллар деп алатын болсақ, бұл век валютасында, ал 20%-ы FAST активінде болады екен. Сонда екеуінің құрайтыны 50% жағы салымыңыз 500 доллар болады жалпы айтқанда. Сонда 500 доллар салсаңыз 3 айдың ішінде немесе 4 айдың ішінде толық ақшаңызға жете аласыз. Яғни толық болғанда 2 еселеніп мысалы 1000 долларға жете аласыздыр. Содан кейін бізді негізі 4 лицензиясы бар. 50 доллар, 500 доллар, одан кейін қателеспесем 5000 доллар, және 15000 долларға дейін лицензия бар. Енді қараңыздар, бір ең кіші лицензиясынан бастаймыз. Бұл 50 долларлық лицензия 120 күнге жарайды. Сонда сіздің бастапқы алғашқы салатын салымыңыз 50 доллар лицензияға, плюс 500 доллар жағы век валютамен, егер де тездеткішіңіз келсе, 20% фастермен салу керек. Сонда жағы фастермен салатын болсаңыздар, 90 күннің ішінде жағы қазіргі таңда біз 15 сәуірге дейін өзгерістер, толық өзгерістер болады бізде осы век авто жобада. Сондықтан да 15 сәуірге дейін үлгеріңіздер депозитті ашуға. Себебі бізде 15 сәуірге дейін 90 күн боп есептеледі. Жағыз алған пайызыңыз 3 айға ашуға болған, сол мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Одан кейін үлкен көп өзгерістер болады. Қазір мен арғарай айтып түсіндірем қандай өзгерістер болатын. Сонан кейін барып, егер де сізде жаңа толық шығатын болса, барлық осы век авто программасында, жобасында өзінің комиссиялар құрайды. Мысалы, Perfect Money салсаңыздар, бір проценттері, бір пайыздары бар, оны да бәрін ескерту керек. Және шығарған кезде, аударған кезде де өзінің жағы пайыз комиссиялары бар. Ол бізге байланысты. Мен өз жағы шығарған кезде өзінің сыртқы платежная системада соның ішіндегі тұрақтылған комиссиялары бар, оның бәрін ескерту керек. Енді қандай артықшылықтары бар?
бізде осы век автоның ішінде өсіп тұратын faster деген FST деген активіміз бар. Ол үнемі өсіп тұрады. Сұранысы көп болған сайын оның бағасы да еселенеді. Мысалы, FST-нің өсу алгоритмі әрбір 3 миллион долларға дейін толғандағы оның курсы екі еселенеді. Қазіргі таңда, мысалы, FST-нің бағасы 31 долларға тең. Мен өзім осы депозитті ашқан кезде басында бұл қанша бір 4 доллар ма, 4 доллар ма, 7 доллардай болатын. Қазіргі, мысалы, бір жарым ай өтіп, соның ішінде, бір жарым ай, 2 айдай өтіп, соның ішінде қанша месие еселеніп кетті. Қазір 31 доллар өзінде үнем өсіп тұрған актив. Бұл өте жағы керемет жағы фастер, яғни өсіп тұратын, және оның бағасы да өсіп тұрады, ол жағы біздің өзіміздегі биржаның ішіндегі жағы бәрі осына, қалай десе, құндылығын көріп сақта отыр, сондықтан да FST-нің бағасы осылайша өсіп келе жатыр. Егер сұраныс көп болғаннан кейін, бұның да бағасы өсіп келе жатыр. Жағы да айттым, егер де сіз өздеріңіздің жағы автокөлікке жетуіңізді 365 күн тоспай, тездеткіңіз келсе, жылдамдатып, онда жағы 20% FST түрінде салуға болады екен. Сонда сіздер 3 айдың ішінде көлікке жете аласыз, немесе ақшаға жете аласыз. Одан кейін тіркелгеннен кейін алғашқы депозиттен, мысалы, 30% кешбек FST түрінде сізге қайтарылады. Мұндай артықшылықтары бар. Одан кейін тағы да бұның осы жобадағы тағы айта кететін бір артықшылығы бар. Бұл рефералдық 10 деңгейге дейін жететін рефералдық бағдарлама. Яғни сіздер осы жағы өзіңіздің депозит ашып, қасыңыздағы ортамен бөлісетін болсаңыздар, өте күшті 10 деңгейлік жаңа рефералдық бағдарлама ретінде сіздер өзіңізге табыс табаласыздар. Және сол біздің жаңа век автоның ішінде век коинды сатып алушы ішкі биржасы бар. Яғни сырттан біз ешқандай векті кіргізе алмаймыз. Тек қана осы ішкі биржада 7 доллар боп қадағалып, яғни 7 доллар төмен түспейтіндей нақты сауда бола алады екен, яғни сіздер саудаласасыздар. 7 доллардан жоғары болу мүмкін, бірақ 7 доллардан төмен болмайды. Бұдан осы артықшылығы осы жерде. Енді осы 42-тен басталғаннан бері біздің осы бағдарламада кірген қолданушылардың саны 4576-ға дейін жетіпті. Бұл сан жағы тоқталып қалып жатқан жоқ. Күнделікті, мысалы, депозиттер ашып жатыр. Қазіргі таңда өзгерістер болып жатқанына қарай, бізде көп сұраныстар болып жатыр. Және сізге де жағы мүмкіндікті нетіп алмаңыздар, кешігіп қалмаңыздар, тезірек осы бағдарламаға кірсеңіздер, жағы бір ай болса да тезірек көлікке немесе ақшаға жете аласыздар. Осы соның ішінде 4576 санның ішінде, соның ішінде активті депозит 3877. Ал енді осы активті депозиттер жүргенін қарағанда, кейбір активтері орындалып, осы 47-тен басталғаннан кейін 3 ай өтті, 4 ай өтті. Сол осы үлкен табысқа өздерін қуантып отырған, үлкен табысқа жетіп жатқандардың жағы бақытты иелері 516 болып жатыр, және күннен күнге өсіп жатыр. Осы мен тоқталып жатқан жоқ. Осы мен осындағы көрген күшті керемет жоба, яғни өзіміз сенімділік тағыда артады. Себебі бұл веб токен деген
жобамыз өте күшті, керемет, себебі бізде жеті проектлар бар, орындалып жатқан, әрбір проектін жаңа айтып кеттік, өзінің ерекше бағдарламалар бар да, және өздерінше қызықты болып отыр. Так, енді тағы да. Жаңа айтып кеттім, 15 сәуірден бастап Век Автода жобадағы өзгерістер күшіне енеді. Яғни, бізде лицензия саны 7-ге дейін көбейеді, лицензияның құны мен лимиті өзгереді, әрбір өзінің лицензиясының құны бар. Мысалы, ең қазіргі таңдағы $50 лицензиясын алсаңыздар, оның жағы максималды лимит алатын $8000. Яғни $8000 сізге машинаны, көлікке жету үшін сіздер $4000 салып, сонан кейін жағы не $4000 саласыз, мен жаңа 50%-ын айтып отырым, жаңа ФСТ-мен алатын. Немесе жаңа $8000-дың 30%-ын салсаңыздар, $2400 салып, және бір жыл тоссаңыз, осы жаңа $4000-ға дейін жете аласыздар. Бұл жаңа $50 лицензияның лимитін шектеуін айтып отырым. Және бұл лицензияда 120 күн жұмыс істейді. Енді мынандай өзгерістер болып жатыр. 15 сәуірден бастап екі лицензиясы жағы тағайындалады. Біреусі жағы бұл $1000 кіші деп ойлаймын, себебі бұл жақта самокат деген лицензиясы қосылады. Және бізде ең үлкен спецтехника деген үлкен-үлкен тракторлар, мүмкін білмеймін қандай яхталар ма, білмеймін, сондай тағы да бір жағы лицензиясының жобасы қосылады екен. Осы жерде тағы да лицензия қосылады. Так. И және біздегі осы таңдағы істеп жатқан бағдарлама бойынша біз 30% веккоин ретінде саламыз, және тездету үшін 30% ретінде саламыз. Ал тездету үшін біз 20% ФСТ түрінде жасаламыз, біз тездететін болсақ. Ал енді 15 сәуірден бастақ бізде өзгерістер болатын. Алғашқы салымыз 35% болады. 35% болады, ал ФСТ саны 15% болады. Осыны ескерту керек, сондықтан да тездетіп ашыңыздар, 15 сәуірге дейін үлгеріңіздер. Автодепозитін толық сомасын алу үшін, жаңа айтып отырым, толық сомасын алу үшін енді 90 күн емес, 120 күн болады, және ФСТ-нің активті тездету үшін 15% ФСТ түрінде алу қажет, жаңағы тездеткішті алу қажет. Сонда сіз жағы 90 күнде емес, 120 күнде аласыздар. Тағы да, енді тағы да айтып кетейін, қандай өзгерістер бар. Біз осы уақытқа дейін АЦЦ-ларды, бізде мынандай мүмкіндік болдық, біз АЦЦ-ны, ФСТ-ны табу үшін, алу үшін біз паркингке қоятын біз. Қазір паркинг тоқтатылды, мүлдем тоқтатылды. Барлық АЦЦ, кімде АЦЦ-лар бар, ол өзінің менюсына қайтарылды. Ол бір. Одан кейін барлық алған АЦЦ-ның несін конвертациясын ФСТ-ға ауыстырып, яғни сізде АЦЦ-ның бағасы мен ФСТ-ның бағасына аударып, конвертация жасалып, сізге ФСТ ретінде конвертация жасалып, ФСТ қосылады. Одан кейін АЦЦ мен GNT деген сіздер активтерді білетін шығарсыздар. АЦЦ бізде криптоакселераторда, бұл тағы да бір жоба, және призм векторде GNT деген актив бар. Осы екі активті қазір алуға, яғни век автоға шығаруға мүмкіндік ашылды. Ол да соның ішінде әрбір жағы алған лицензияға байланысты. Егер де мысалы сіз АЦЦ криптоакселераторда 30
долларлық лицензия алатын болсаңыз, сіздің шығаратын лимитіңіз 150 доллардан артпау керек. Мен өзім аударған кезде 17 сол маңында, сол таңда 17 АТС шығара алған болатынмыз. Және осы 17 долларды век автоға шығарып, конвертация жасап, сонда менде 5 ФС-ті қосылды. Яғни, қазір осындай мүмкіндік ашылды. Онда ескеріп жүріңіздер. Егер де ашпасаңыздар, жағы өзіңіз шақырған спонсорларыңыз сілтемесін алып, кім век автода бар болатын спонсорларыңызға активті жұмыс дейтіңізді, соған қарап сілтемесін алып, тіркеліп, ем болмағанда жағы ацицияларыңызды шығарып, осыны іске асыруға болады. Яғни, біз бір активтен екінші активті көбейтіп, өзіміз жағы өсіртіп отырмыз. Жалпы, біздің осы века деген қауымында қарап тұрсақ, үлкен-үлкен бір не дүние жатырда, себебі біз Искандер Хасановтың жағы несінің презентациясын тыңдағанда үнемі айтатын, оның мақсаты үлкен-үлкен пазл маркетті құру. Сол пазл маркетті құру үшін ішінде бір нелер болу керек, жобалар болу керек. Яғни тұтынушыларға ұсынатын, өзіне ұнайтын инвесторларға немесе жағы командамен жұмыс істейтін, немесе активтен актив шығаратындай өздерінің стратегия құрып, үлкен ақшаны жасайтындай сондай мүмкіндіктерді беріп отыр. Осы жерде бәрімізді әрбір проекттің, әрбір жобаны зерттеп, қарап, мүмкіндіктерін сол уақытта, сол кезде мүмкіндіктерді қолданып, жағы біз өзіміз не үшін келдік. Ең бастысы, көбісі біз осы шыны керек, біз ең бастысы осы проектіден не ғұрлым өзіміз қаржы жағынан нелерді, жағдайларымызды түзетіп, өзіміз армандарымызға тезірек жетсек деп ойлаймыз. Біреу арманы көлік болсын, біреуінің арманы, мысалы, не болсын жағы, путешествия дейді, я осындай, немесе үй алу, немесе жалпы ақшаны көбейту деген сияқты әргінің өзінің армандар бар. Осы біздің проектіде, егер де стратегия құратын болсақ, осы жерден кішкентай ақшадан үлкен ақша жасауға болады. Және жаңадан серіктестерді қосуға болады. Бұл мына жерде, яғни өзінің Искандер Хасановтың өзінің 15 жылға құрылған жобасы бар. Тұрақты, күнделікті жағы неге байланысқа шығады, вебинарларды жүргізеді. Бұл мен мойымша бұл кәдімгі халыққа арналған өзінің бір жағынан қаржы сауаттылығын ашады, бір жағынан халыққа көмектесіп, жаңа кредиттер болсын, жаңа өзінің армандарына немесе өзінің қаржы жағынан өзінің жөндеп алуға үлкен мүмкіндік беріп отыр. Сондықтан да бұл әрбір жобасы өте осы айтқанда уникальный және табысты да жомартты да. Соны зерттеңсеңіздер өте үлкен жағы нелерді көресіздер, плюстарды көресіздер. Тағы да артықшылығы қандай күшіне енетін. Рефералдар бағдарламасында қатарлары кеңейту, яғни тағы да рефералды бағдарламада өзгерістер пайда болады. Жаңа да айтып кеттім, 15 сәуірден бастап бізде 120 күн болады, егер ФСТ-ні қолдасаңыздар, осы таңға дейін сізді 90 күндікке ашаласыздар, бірінші салған салым алғашқы көліктің бағасынан 30%-ға дейін саласыздар, осы 15 сәуірге дейін қандай мүмкіндіктер бар. Және ФСТ түрінде 20% салуға болады. Сонда сіз 90 күннің ішінде тезірек жетесіздер, жаңа 100% өзінің қойған бағаңызға 100% жете аласыздар, 50% салып, жағы 90 күннен кейін жете аласыздар. Ал енді 15 сәуірден бастап, жағы біздің салатын ақшамыз, алғашқы бағасының салатын век коин бойынша 35%, плюс тездеткіш 15% болады. Және бізде 90 күн емес, 120 күн болады екен. Соны ескерттіңіздер. Енді тағы да бізде АЦС-ның паркингі тоқтатылады.
ФСТ алу үшін барлық тоқтатылғаннан кейін сіздер кабинетіңізге балансқа келеді. Балансқа келгеннен кейін сіздер аудара аласыздар, яғни конвертация жасай аласыздар. Ол ФСТ түрінде сіздер қосылады балансқа. Және тағы да криптоакселератормен призм вектерден АТС деген активпен ФСТ деген активтерді шығарып, оны да конвертация ретінде жасап, ФСТ несін активін көбейтуге болады. Так, енді. Қазір сұрақтар мен жауапқа келемес бұрын. Мен сізге кішкене болса да кабинетпен таныстырайын. Кабинетпен таныстырайын. Так, мына тұрған кабинетті көріп тұрған сіз шығарсыздар. Бұл менің кабинетім. Бұл менің кабинетім. Міні қарағыңыз, жалпы шол өтейік. Барлық кабинет, Век Автоның кабинеті өте сондай әдемі. Көрінетін түсінікті. Мысалы, мына жерде век бағасы 7 доллар деп тұр, яғни осы 7 доллардан төмен түспейді. Одан кейін қазіргі таңда АЦЦ-ның бағасы өсіп жатыр, 9 доллар. 9 доллар бір өткен аптада бізде 7 доллар болды, мұны 9 долларға дейін көтерілді. GNT-дің бағасы 2,6 доллар болып тұр. ФСТ-ның бағасы 31 доллар болып тұр. Мұны күннен күнге оның бағасы көбейіп жатыр. GNT-нің енді мына жерде қалай санауға болады? Мысалы, менде қазіргі таңда өзімнің лимитімде GNT-нің саны 26-да 48-де 94. Осы санды 26-да 94-ті, 26 мысалы ФСТ бар болатын болса, бүгінгі таңда 31-ге көбейтеміз, соның бағасы шығады екен. Осылай түсінуге болады. Сонда бұл санның, бұл мысалы мен егерде қайтадан бір депозит ашқым келсе, осы 20%-ын санасам, қанша керек екен, осыдан білуге болады. Міне, өте оңай бұл кабинет, жалпы оңай. Мен осы жаңадан бастаған болатын, жаңадан шапқылап көлікке қарай салдым. Өзім кішкентай несін қалай пакетке алдым. Мысалы 42-де 86 век керек екен. Ол жағы кішкентай пакет дегеніз 500 долларға. Яғни менімшке шыққан шығысым бұл 50 доллар. 50 долларға мен лицензия сатып алдым. Және 300 долларға век сатып алдым. Осы биржаға ауыстып, мына жерде биржамыз бізде купить век дегенді басатын болсақ, осының ішінде биржаларымыз бар. Міне, саламыз, осы жерде кәдімгіде саудаласып, қаншадан век алып, сатып алуға болады. Міне, купить, міне, продать болып тұр. Өздеріңізде осы жерде таңдау алсаңыз болады. Осы жерге міне сату бағасы болып тұр. Мына жерде өзіңіз бағаларыңызды қойып, несін толтырып алуға болады. Жалпы осы кабинетім осы. Егер де кімге түсініксіз болсам, мына жерде тағы партнерлері бар. Мына рефералдық өзінің шақыруы, мына рефералдық өзінің сілтемесі бар. Осыны копировать етіп жіберсеңіздер болады өздеріңізге, жаңадан қосылатын серіктестеріңізге қоссаңыз да болады. Так, енді тағы да бір айтып кетейін. Мысалы, заказать авто деген, мұны көріп тұрсыздар, мұна тұрған менім жағы автомобилім. 31 күн қалды. 31 күн неткеннен кейін, менде мұна жерде 1000 долларға дейін век бағасы, вектің саны болады. Яғни 142 42 ғойдем. Сол 1000 долларды енді 7 долларға бөлгенде, мына жерде балансқа мына жерде тұрған баланс менің қазіргі таңда, мына балансқа век түрінде
пайда түседі екен. Пайда түседі. Так, ал енді сұрақтарыңыз бар болса, айта беріңіздер сұрақты талқылайық. Кімге түсінікті? Кімге түсініксіз сұрақтар мен жауаптар? Дұрыс естілмейді деді. Чат ашылды, сұрақ. Кімге не естілмейді? Қалай естіле ма, естілмей ма? Естілсе плюс таңбасын қойыңыздар. Және сұрақ қойсаңыздар болады. Мен жауап бере берем. Сұрақтар. А на русском что можно добавить? Орысша айту керек па? На русском что перевести? Презентацию на русском языке? Можно будет на русском языке. Хорошо, мы заново начнем. Как вам такая тема? На русском языке. Кто за? В принципе, наша задача была объяснить казахской аудитории про век авто. Могу немножко там сделать презентацию. Вообще-то у нас вопросы и... Ага. Да, вот здесь у нас уже написано, на русском языке есть презентации. В принципе, если вам удобно на русском языке вопросы задавайте, мы по возможности ответим и на казахском, и на русском. Но у нас в данный момент вообще-то формат на казахском языке. Кімге не түсініксіз, түсінікті болса, жазсаңыз да болады. Сұрақ, жауап. Үш айдан соң қайта $50 лицензиядан қайта алуға болады. Я үш айдан кейін соң қайтан $50 лицензия аласыздар. Оны бізге жаңа айтып отырмын, өзгерістер болады, соны мұқият қарау керек. $50 сіз қазірден, егер де сізде әлі лицензияңыз бар болса, мүмкіндікті өткізіп алмаңыздар, қайтадан лицензия алып, үш айды тоспай қайтадан депозит алуға болады. Яғни бірнеше депозит, әр бір лицензия бір депозит. Үш айдан кейін соң қайтадан $50 депозит алып, одан кейін егер 15 сәуірден кейін 120 күн болады. Сразу, егер депозитті ашсаңыздар, және тездетіп 90 күнге, онда сізде қолыңызда жағы $500 дайын болу керек. $300 век валютасында жағы, мен айттым, кіріс бойынша USDT арқылы аударылып биржаға векті сатып алу керек. Одан кейін 20% FST түрінде. Так. Әділбек салам деп, эфир сақталама. Я, эфир сақталады. Эфир жазыл жатыр, эфир сақталады. Тағы да қандай сұрақтар бар? Қазір өте үлкен жақсы мүмкіндік, егер де ақшаларыңыз болса, қолдарыңызда және лицензияларыңыз активті болып жатса, екінші тағы да депозит ашып алыңыз, үшінші депозит ашып алыңыздар. Енді өздеріңіз санауыз өздеріңізде. Үлкен-үлкен мүмкіндік. Өткізіп алмаңыздар. Так, естілмейді дейді. $300 салсаңыз, бір жылдан кейін $1000 болады. Егер де сіз 365 күнге салсаңыз, $300 салып, тек қана $300 болып, онда бір жылға сіз, бір жылдан кейін $1000 түседі. Егер де
тосқым келмейді, тездеткім келеді, тездетейін десең, жаңа тосқым келмейді, тез арада $1000 жетем десеңіз, онда 20% ФСТ түрінде салу керек. ФСТ әртүрлі баға айтып отыр, қазіргі таңда $31 болып отыр, мүмкін 50, мүмкін $100 дейін, біз білмейміз. Ол сұранысқа байланысты. ФСТ-ның бағасы қазір күннен күнге өсіп жатыр. Мен басында кірген кезде $4 болатын, қазір мұны $31. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Жалпы қосылған кезде $50 сізге, мысалы $50, $500 қандай лицензия болса да, кэшбэк ретінде сізде 30% ретінде ФСТ мен жағы актив қосылады. Одан кейін тағы да бір нәрсе, егер де сіз жағы машина алып, жақсы күшті рекламаға түсіріп, профессионалды түрінде түсірсеңіздер, онда салған салымнан жағы 20% ФСТ түрінде сізге кэшбэк ретінде қайтарылады. Салған салымнан 20% қайтарылады. Век автода депозит бар. Депозит бар дегеніміз, яғни жағы сіздер өздеріңіз таңдайсыз, неше сомаға дейін, $1000 ма, $1000, ең кіші баға бұл $1000 дейін депозит. Депозитті ашып, ішіне 50% салып, ФСТ-ден мен санап отырым. Сонда 50% деген $500 салып, 3 айдан кейін $1000 аласыз. Депозит дегеніміз бұл жағы заявка ғой, неге көлікке заявка, сол депозитті айтып отырмыз жалпы. Тағы қандай сұрақтар? Кімде қандай сұрақтар? Сұрай беріңіздер, кішкене активті болыңыздар. Көп сұраныстар бізде беріледі, қазақ тілінде берсін деп. Ал енді жағы кері байланысты қарасақ, сонда бізде оншада керек емес екен түсініп отырмын. Көбінесе біз қайтадан орыс тіліне немесе басқа жаққа кетіп қаламыз. Өкінішке орай, өкінішке орай. Тағы да қандай сұрақтар? Жалпы тағы қандай сұрақтар бар? Так, кэшбэк туралы анығырақ айтсаңыз, депозит аштым. 30 век пен $200 ФСТ-мен. Кэшбэк деген, яғни тіркелген кезде сізге $50 болса, $50 мен ФСТ ретінде сізге қайтады да 30% ФСТ-мен, ФСТ бағасымен. 30% ФСТ-нің бағасымен бөлесіз да, сонда кішкене сол дәл тіркелген кезде сізге өзінің счетыңызда сол пайда болады. Проектілерінің шарттары қай жерден білеміз. Енді мынандай бір нәрсе, мен осы жақын арада сіздерге айтып кетейін, 10-90 деген бізде проект бар. Және Куберлек деген бізде проект бар. Енді 10-90 деген проекттің ішінде все проекты деген менюдің ішін ашып қарасаңыздар, қысқа да нұсқа барлық проектілер жазылған. Сол жерде соңғы жаңалықтарды айтайын, мен жаңалық емес, ол бар болған болатын. Біз 10-90-ға жаңағы сол тағы да бір жобаның бірі, соң кезде қосылған өте күшті проект, соның ішінде все проекты деп ашсаңыздар, сол жерде әрбір проект кәдімгідей қысқа да жазылған, қайсы неменеге бағытталған және ерекшеліктері. Так, ага, естілмейді ұзақ, үзік-үзік. Так, кімге бәрін естіле ма, әлде кімнің, ол интернетке байланысты болған шығар, қайттан обновление жасап, шықсаңыз болды.
входите вы в фонд гарантирования депозитов. Біз ол бізде қауым гарантированный депозит, но он бәрін сіз бастықтарыңызға жазып шықсаңыз болады. Бізде көріп тұрған, өзімізді көріп тұрған гарантия емес, өзімізде серіктестеріміз депозитті алып, қуанып жатқан, және машинаны алып жатқанымыз көзіміз жетті. Жетіп отыр, әрбір бұл 42-тен басталған проект болатын, қазіргі таңда бірінші пионер ретінде олар өздері сеніп, біз өтеп жағы, мен жалпы жаңа Искандер Хасановтың интервьюларын және презентацияларын естіп, мен өзім сеніп осы проектіге қосылдым. Шынымды айтайын. Вас слышно, не слышно дейді. Естілмейді, естіліп тұр жақсы. Қазақша жүргізіп тұрыңыз. Рахмет сізге, Айгүл. Рахмет. Сіздерге де рахмет. Келіңіздер көбірек. Және сұрақтарыңызды көбірек қойсаңыздар. Және біздің жалпы көзқарасымыз үлкейеді, кеңейеді. Және біздің өзіміздің қойған мақсатымыз тезірек орындалады. Бәрінде жақсы болады. Так, Алматыда офисте мен отырамын. Адресіміз Жарокова, Алматыда. Негізгі офисіміз, орталық офис. Абая Жарокова қиылысында. Абая Жарокова 124 мекен жайымыз. 6-шы этаж, 605-ші офис. Келсеңіз болады, мен сол жерде боламын, үнемі болады. Және менен басқа тағы да басқа серіктестер болады, партнерлар бар, лидерлар болады, бәрі де түсіндіреді, айтады. Так, қалай терек алуға болады? Терек алуға болады, авторолікті тезірек. Егер де сізде авторолик ретінде сіз өзінің ана шарттары бар, сайттың ішіне шарттары бар, өзінің егер авторолікті біз профессионалды түрінде, реклама түрінде көрсететін болсақ, жағыз компания 20% қайтарады. ФСТ түрінде алғашқы салған салымнан 20%-нан. Жәрет, мен мүмкіндігінше бәрін түсіндірдім. Сұрақтарыңыз болса, Telegram каналда, Telegram қазақша чатында бар. Сіздерге үлкен рахмет айтам. Хош, сау болыңыздар. Көп-көп рахмет сіздерге. Сұрақтарыңыз болса, Telegram чатта қойыңызға болады. Сау болыңыздар.